бірінші желтоқсан тоңғыш президент күніне орай нұрсұлтан назарбаевтың атына шет мемлекеттердің басшыларынан бұрынғы президенттері мен премьер министрлерінен және саяси қайраткерлерінен бизнес өкілдерінен хаттар келіп түсті елбасы сайтында жарияланған сол құттықтаулардың қатарын тілге тие кетсек. сіз ұзақ жыл бойы елдің көшбасшысы барлық саладағы тиімді реформалардың және тәуелсіз қазақстанның ғаламат жетістіктерінің негізін қалаушы әлемдік қоғамдастық мойындаған жаһандық бастамалардың авторы тәжірибелі әрі танымал саясаткер халқына және туған жеріне қызмет етуді өзінің қастерлі парызы санайтын білікті басшы ретінде көпшілікке танылып үлкен құрметке ие болдыңыз деп жазат өзбекстанның президенті Шафқат мирзиеев ал ақш 66-шы алтыншы мемлекеттік хатшысы кандализа райс біздің тұңғыш президентіміз джордж вашингтон америкалық құндылықтарды болашақта атқаратын істеріміздің негізіне айналдыра білді сіз қазақстан үшін де дәл осындай игі жұмыс атқардыңыз сіздің ядролық қарудан бас тарту және ғажа велорданы салудан бастап бейбіт транзитті жүзеге асыру сияқты шешімдеріңіз сөзіме дәлел деген екен түркияның бұрынғы президенті абдулла гүл қазақ халқының жарқын болашағына сенімдімін қазақстанның түркі әлемінде алатын орны бөлек қазақ түрік қарым қатынасының өркендей беруіне тілектеспін депті Ұлы Британияның бұрынғы премьер министрі тони Блэр елдің табысы мен тұрақтылығы көбіне президент назарбаевтың басшылығымен байланысты қазақстанды күтіп тұрған барлық қиындықтар мен реформаларға қарамастан қазіргі уақытта мемлекет болашаққа нық сеніммен қарай алады деп ақ сөз сөзін сондай ақ эстонияның экс президенті арнольд рутель тмд атқару комитетінің төрағасы атқарушы хатшысы сергей лебедев ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымының бас қатшысы станислав Зайс, біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас қатшысы жасыл дамудың жаһандық институтының төрағасы панги мун нұрсұлтан назарбаевқа жылы лебіздері мен қолдауларын білдірген